Мәртебесі асқақ ата заң мерекесіне орай Шиеліде бірнеше әлеуметтік нысан пайдалануға берілді. Таңбалы тарихы бар аудан орталығында номері 45-ші Ақорда мектеп гимназиясы жаңа оқу корпусы қосылса, Ақмай ауылында күрделі жөндеуден өткен әкімшілік ғимараты ел игілігіне берілді. Айтулы мерекедегі айшықты бастамалар туралы әріптесім Елжас Әбділданның бейнематериалы. Шежірелі өлкенің тарихымен үндескен номері 45-ші Ақорда мектеп гимназиясының ұжымы жаңа оқу жылын жағымды жаңалықпен бастағалы тұр. Көптен күткен оқу корпусы пайдалануға берілді. Мұнда негізінен бастауыш сынып оқушылары білім алады. Заманауи үлгідегі жаңа ғимаратты көрген ата-аналар мен ұстаздардың көңілі шат. Бұл корпуста қазіргі таңда екі қабаттан тұрады. Мектебімізде 100 орындық асхана жұмыс жасайды. Енді біз жалпы бүкіл жұртшылыққа алғысымызды білдіреміз. Әсіресе ата-аналардың қуанышы бұнда үлкен зор. Алдағы уақытта біздің міндетіміз, жалпы ұстаздардың міндеті осы заманауи үлгіде салынған жаңа корпуста бастауыш сынып оқушыларына жаңартылған білім беру мазмұны аясында сапалы білім, саналы тәрбие беру болып табылады. Елдіктің бас құжаты Конституция күні Ақмай ауылының тұрғындары үшін де қуанышымен келді. Берекесі ұйысқан елді мекенде бұған дейін бірнеше әлеуметтік нысан пайдалануға берілгенді. Енді ауыл әкімдігінің ғимараты күрделі жөндеуден өтіп жаңаша кейіпке енді. Айта кетерлігі, мұнда тек әкімдік қызметкерлеріне ғана емес, ардагерлерге де арнайы орын қарастырылған. Жақсы жерде отырып, жақсы жұмыс істеуге болады. Иә, ауылдың әкімгерсігі аппараты, ауыл ардагерлерімен бәріміз бірлесе отырып, президенттің бағдарламаларын іске асыруда аянбай еңбек ететіндігімізге сендіргім келеді. Ал бұл Көкшоқы мөлтек ауданынан бой көтерген қаншайым сауда орталығы. Шағын маркетте халық тұтынатын азық түлік өнімдері қолжетімді бағада сатылуда. Сондай-ақ бұл күні аудан орталығынан да жаңаша сауда орны ашылды. Кәсіпкер Гүлмира Шәкірова мемлекеттік бағдарлама аясында жеңілдетілген несие алып, осындай игілікті істі бастап кетті. Жақсы, әйтеуір сәтін берді Алла тағала. Қол жетімді бағалар алдымен. Ең біріншіден халыққа қызмет көрсетіп жатырмыз. Ата заң мерекесіндегі айшықты бастамалар легі аудан орталығында салтанатты шараға ұласты. Әлбетте әлгіндегі толымды тірліктің бәрі де тәуелсіздіктің ажырамас бөлігіне айналған заң үстемдігінің жемісі. Бас құжаттың тірек болуының арқасында ауданда білім, мәдениет ошақтары бой көтеріп, кәсіпкерлік саласы өрістеуде. Оған көпшілік куә. Сайып келгенде конституция баптары баянды болашаққа бағыт алуымыздың кепілі екенін көрсетті. 130-дан астам ұлттар мен ұлыстардың достығын нығайту мен қоғамдық келісімді қамтамасыз етуде конституцияның рөлі зор болмақ. Әлемнің түкпір-түкпірінде қарулы қақтығыстар, терроризм мен діни экстремизмнің қайғылы сипаты өршіп тұрғанда, тәуелсіз Қазақстанда ұлтаралық келісім мен саяси тұрақтылық басымдыққа ие. Мұның бәрі конституцияда бекітілген нақты қағидаларды нық ұстанудың нәтижесі деп білемін. Құрметті жерлестер, баршаңызды конституция күні мерекесімен құттықтай отырып, елімізге жаңару, халқымызға тыныштық, әрбір отбасына берекелі бірлік, әрбір адамның рухани кемелденуін тілеймін. Шежірелі өлкеде сындарлы кезеңде өнеркәсіп өндірісі өркендеп, аудан бюджеті еселеп өсті. Әрине бұл тату тірліктің айқын көрінісі, көп еңбегінің жемісі. Сондықтан салтанатты шарада ел үшін ерінбей еңбек етіп жүрген бірқатар азаматтар марапат төрінен көрінді. Елдің елдігін айқындайтын, анықтайтын мынау заң, оның ішінде ата заң ғой. Барлық заңдар осы ата заңымыздан бастау алады. Осы ата заңның аясында өмір сүріп келе жатқанымызда мінекей 23 жыл болды. Осы мерекеменен аудан халқын шын жүректен құттықтаймын. Осы сот саласында жұмыс істеп жатқаныма 4 жыл уақыт өтті. Заң саласында жұмыс істегесін бізге үлкен міндет жүктелген. Енді еліміздің үмітін ақтаймыз. Барлық әріптесімді келіп жатқан конституция күнімен құттықтаймын. Заң үстемдігі осындай білімпаз жастардың еңбегімен бекей түспек. Бастысы ширек ғасыр шебінде жаңа өзгерістерге бой түзеп үлгердік. Бұл ел тірегі ата заң беделінің анық көрінісі. Yeah.
Елжас Әбділда, Алмат Меңдібай, Тосқан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.